Өзің сызып, өзің түзеп тәлім бергенің, маған қымбат әр қатеме көңіл. Құрметті ұстазым, бізді сабырлы мінезіңізбен, салиқалы да салмақты ақылыңызбен тәрбиеледіңіз. Әрқайсымыз өмірде өз орнымызды табу үшін берген ақыл кеңестеріңізге, бізді ел қатарына қосқандарыңызға мыңда бір рахмет айтып, шәкірттік парызымызды білдіргіміз келеді. Үлкен биікке қол жеткізуге, кісілікке, адамгершілікке тәрбиелегендеріңіз үшін біз сіздерге қашанда қарыздармыз. Ұстаздарым, сіздерге мың алғыс. Ұстазым, сіздің қажымас еңбегіңіз бен қайратты күш-жігеріңіздің арқасында біз өмірге деген өзіңіздің жарқын көзқарасыңызбен ұмтылдыңыз. Ұстазым, сізге мың алғыс. Ұстазым, сіз бізді білім тұңғиығына нәр алдырып, ізгілік пен адамгершілікке баулыдыңыз, табандылықпен еңбек етуге, алдымызға биік мақсаттар қоюға үйреттіңіз. Ұстазым, сізге мың алғыс. Құрметті ұстаздар, сіздерді алғыс айту мерекесімен құттықтаймын. Жұмыстарыңызға береке, отбасыңызға амандық, сіздерге мың алғыс. Ұстазым, келер күннің ұстасы, балалардың қалыптасып келе жатқан дүниетанымының иесі. Біздердің болашағымызға бағыт бергені үшін ұстаздарға мың алғыс. Ұстазым, сіздің біліктілігіңіз бен біліміңіздің арқасында біз әрқайсымыз өз жолымызды тауып келе жатырмыз. Бұл ерінбей, жалықпай берген әр сабағыңыз жеміс деп білемін. Ұстазым, сізге мың алғыс. Мың алғыс сіздерге, құрметті ұстаздар. Өмір бойы сіздерге бас иіп өтсек те борыштарымызды өтей алмаймыз. Еңбектеріңіз еленіп, абыройларыңыз өсе берсін. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуге балаға деп Абай атамыз айтқандай, ұстаздар тек қана жеке азаматты емес, бүкіл қоғамды тәрбиелейді. Құрметті ұстаздар, сіздерге шығармашылық табыс, оқушыларыңыздың махаббатына бөленіп жүре беріңіздер. Сіздерге мың алғыс. Бірде қадіріңді жөнді білмедім, әнін арнап ұғынғандай енді жүрегім. Ардақты ұстазым, сенен алдым шабытымның жалын тұстарын, сен арқылы биік ұшты әуен құстарым. Менің жеңісім, сенің жемісің, құрметті ұстазым.